Жылыту маусымында электр жылытқыштарын, пеш және газ жабдықтарын пайдалану кезіндегі қауіпсіздікті сақтау аса маңызды. Сондықтан мамандар қала тұрғындары арасында түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қайнарбұлақ елді мекенінде болған рейд барысында сала мамандары тұрғындарға мұржа тазартудың әдісін көрсетті. Бүгін мына арнайы мамандар келіп, шаңырағымызға мына мұржаларымызды тазалап беріп атты. Рахмет балдарға. Өз нелерін айт, зеттерін айтып, жаңағы қалайын не істеу керек, барлығын жол жабаны айтып түсіндіріп бізге кетті. Сонымен бірге тұрғындар арасында қауіпсіздік мәдениетін арттыру мақсатында сауалнама жүргізілді. Газдан улану кезінде алғашқы көмекті қалай көрсетуге болады, қандай себептермен өрт орын алады, электр жылыту құралдарын орнату және пайдалану кезінде қандай талаптар қойылады, осы және өзге де өзекті сұрақтарға мамандар тарапынан жауап берілді. Төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері шара барысында өрт қауіпсіздігі бойынша жадынамалар таратты. 23 жылдың басында бізде өрт оқиғалары көптеп тіркелген және де бұл елді мекенге әлі газ кірмеген себебінен өрт оқиғаларының жаңа пештердің дұрыс жанбауынан салдарынан жаңағы адамдар көп уланып больницаға және де науқас болып түскен. Сол былтырғы болған оқулықтардың қайталанбас үшін мынау тағы да бүгінгі іс-шарамыздың тағы да бір бізге халыққа септігін тигізсін деген себеппен қазіргі таңда осы аймақта түсіндірме жұмыстарын жүргізудеміз. Айта кету керек, қала аумағында 15 тамыз бен 15 қыркүйек аралығында өрт қауіпсіздігі айлығы өтуде. Бұл жылыту маусымына дайындық бойынша бірінші кезең. Оның барысында әлеуметтік тұрғыдан осал топтарға жататын және көп балалы отбасыларға ерекше назар аударылады. Лаура Бабаш, Жабрайыл Касымов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.